қажылық қолдың құнын жоғары еткен. Сауапты сапар бар ма, одан өткен қажылар екі өмірде құрметті жан, әлемдердің Раббысы қонақ еткен. Пайғамбар жүрген жерге маңдай қойған қажы қандай бақытта қағба айналған, аз күнде әр дұғасы қабыл болып, бар күнәсі төгілген жанға айналған. Иманы қос сияқты қанат керген, қажыға Құдай сондай талап берген, әрбір басқан ізінен бақыт тауып, тауап еткен жерінен сауап терген. Ниеті амалынан білінеді, сағи жасап табаны тілінеді, дүниенің соңынан жүгірмейді, Сафа мен Марвада жүгіреді. Дүниесі кеудесін қажамайды, діні ғана жүрегін мазалайды, жамағатпен жиылып жамаратта тас лақтырып шайтанды жазалайды. Мойын бұрмай абырой баратаққа, миллиондар тұрады Арафатта, екі қолын жайғанда ие болар екі бірдей дүниелік марапатқа. Адал құлы ораны вақ киімге, аңсағанын Алланың тап түйінде, туған жерге қажы боп қайта денді, анасынан туғандай пәк күйінде. Алдынан жолықса да сынақ қандай, қажысы қуаттансын құлап қалмай, Алланың шақыртуын алған құлдың ақырғы жолдамасы жұмақ болғай.